сәлеметсіздер ме бүгін сіздермен ұлттық бірыңғай тестілеуде келген бірнеше есептерді қарастырамыз бірінші есеп ол бізде теңдеулер жүйесі көрсеткіштік дәреже берілген бұл есепті шығару үшін біз бұлайдан істейміз бірінші теңдеуден бірінші теңдеуден үштің x дәрежесі дегенді тау аламыз яғни 2y дегенде 5-тің қасына түземіз. сол бізде былай болады азайтылған екі болады енді қараңыздар мына жерде берілген өрнекті қарасаңыздар үштің икс минус бір дәрежесі дейді үштің икс минус бір дәрежесін біз былай жаза аламыз яғни yani, үштің икс дәрежесі бөлінген үштің бір дәрежесі деп яғни yani, ортада минус деген нәрсе ортаға бөлу қойып үштің икс дәрежесі бір дәрежесі деп жеке жеке жазуға болады ол дегеніміз бізде тең болады үштің игрек минустан екі дәрежесіне деп жазып қоямыз yani, бұның өзін бір жүйеге алып қояйық енді қараңыздар үштің x дәрежесі дегеніміз барлығы мынаған тең болып тұр мына үштің x дәрежесі осыған тең болып тұр сонда біз мынау үштің x дәрежесі дегеннің орнына 5 азайтылған екі алып келіп қоя аламыз егер орнына әкеліп қоятын болсақ бізде мынандай бір теңдеу шығады 5 азайтылған екі y бөлінген үш үштің бір дәрежесі үшке тең ол дегеніміз тең үш игек азайтылған екі бұл жерде біз Ға, үштеген үш деген саннан құтылу үшін теңдеудің екі жағында үш деген санға көбейтіп жібереміз мына жағында үшке көбейтеміз теңдеудің мына жағында үшке көбейте саламыз сол кезде мынау үш үш қысқарады бізде бес азайтылған екі y бес минустан екі y ол бізде тең болады үш игректі үшке көбейтетін болсақ бізде тоғыз игрек шығады минус үш жердегі 2, бізде алтыға тең болады енді бұл жерден y-ларды 1 бөлшек, сандарды бір бөлшек жинаймыз. Сонда мына -2y дегенді тобын қасына өткізетін болсақ, ол бізде 11y болады. тең 10 негізі 2 деген санға жақ өткіздім, бірақ оны мына жағына жазып жатırım. -6 деген санды, былай қарап кетсем, ол 11 болады, бірақ оны мына жақтан жазамын. 11y 11-ге. Яғни 11-ді 11 11 қандай санға көбейткенде одан 11 шығады. Сонда бізде Y дегеніміз тең болады бірге иә он бірді бірге көбейтсек онда бізде 11 бір шығады Y деген санды таптық енді Y деген санды тапқаннан кейін осы бір деген санды аламыз да мына жақтағы игректің орнына әкеліп қоямыз мына игректің орнына қоятын болсақ бізде үштің x дәрежесі ол бізде тең болады 5 минус екі көбейтілген бір ол бізде екіге тең сонда үштің X дәрежесі ол тең болады 5 аз азайтылған 2, ол үшке тең мына үштің дәрежесінде қандай сан бар десе біз айтамыз бір деген сан бар өйткені кез келген санның өзі ғана берілсе оның дәрежесінде бір деген сан бар демек үштерді тастаймыз x тең бірге x тең бірге яғни yani, біздің теңдеулер жүйесінің шешімі яғни yani, иксіміз бірге бірден жауабын былай жазайық жауабы бірінші икс жазылады одан кейін игрег жазылады игрегі де бірге тең бірде де бір дейді екеуі де бірге тең келесі екінші есеп бұл жерде де бізде теңдеулер жүйесі берілген бұда да көрсеткіштік дәреже енді бұл есепті қалай шығарамыз бұл есепті шығару үшін сіздер былай істейсіздер мына екінші теңдеуден былайдан қарайтын болсаңыздар мынау екінің икс қосылған екі игрек дәрежесі мына жерде тура сондай нәрсе бар бірақ бір деген сан артық болып тұр ына жерде енді ол екеуін бір біріне ұқсату үшін сіздер аласыздар да мына жақтан екінің икс қосылған екі игрек дәрежесін тауып аласыздар яғни екінің ик қосылған екі игрек дәрежесін тауып алатын болсақ яғни осы санның барлығын аламыз да теңдеудің мынау бетіне өткіземін ал бір деген санды наоборот бері қарай яғни екеуінің орнын ауыстырып жазып қоямын сонда бізде ол дегеніміз тең болады үштің икс қосылған бір дәрежесі ал бір деген сан мына жаққа азайту болып келгенде былай минус бір болады қасында енді бұл жерде біз былай істейміз екінің икс қосылған екі игрек дәрежесі деп тұр міне мынаның барлығы бізде мынаған тең ал мынау дегеніміз бізде былай жазылады қараңыздар үштің x дәрежесі қосылған екінің икс қосылған екі игк дәрежесі ал бір дегеніміз ол көбейту екінің бір дәрежесі деген сөз яғни yani, бізде көрсеткіштік ә, теңдеулерді өткен кезде яғни yani, дәрежеге байланысты дәрежені қасиеті бойынша яғни yani, егерде мынау сандар арасына қосу қойыл, қосу белгісі қойылып жазылса оларды арасына көбейту белгісін қойып екінің әрқайсысын жеке жеке дәрежесіне жазуға болады демек не істейміз ары қарай қараңыздар мынау дегеніміз бізге тең болып тұр беске мұның өзін тағы да бір жүйе қыламыз енді қараңыздар екінің X қосылған екі игек дәрежесі дегеніміз мынаған тең болып тұр демек мынаның орнына мынаның орнына мен мынау санды қазір әкеліп қойып жаза аламын мынаның орнына сонда былай болады үштің x дәрежесі қосылған мына санды жазамыз үштің X қосылған бір дәрежесі азайтылған бір жақшаның ішінде көбейтілген екі дейміз ол дегеніміз тең болады беске одан кейін одан кейін былай жазуға болады мынау үштің ик дәрежесі тұра берсін мынау үш X плюс бір дегенімізді біз айтқандай былай істесек болады бірден мен мына жерге жазып қояйын ғолай міне былайынан жазуға болады үштің бір, бір дәрежесі ал үштің бір дәрежесі дегеніміз ол үшке тең сонда енді екіні қазір жақшаның әрқайсысын көбететін болсақ екі жердегі үшім ол бізде 6 болады плюс 6 көбейтілген үштің x дәрежесі азайтылған екіні мынау бірге көбейтеміз ол бізде екіге тең болады тең мына жақта бес деген сан енді қараңыздар мына жерде бізде мынандай мынандай бір үштің x дәрежесі үштің x дәрежесі деген яғни екі бірдей нәрсе бар Алдындағы коэффициенттерін қараңыздар. Егер де сіздерде мысалы, мына 3-тің дәрежесінің орнында мынандай сан тұрса, жай ғана x қосылған 6x деп тұрса, біз онда бұларды қосатын едік, бір-біріне 7x деп айтатын едік, x 6x ол 7x-қа тең деп. Тура сол сияқты, бізде бірақ x-тің орнында x орнына 3-тің x дәрежесі тұр, яғни 7 көбейтілген 3-тің x дәрежесі деп жазып қоямыз минус екі деген санда оң жаққа өткізетін болсақ плюс болып барады сонда ол бізде тең болады мына жақта жетіге так енді қараңыздар екі жақты да жеті деген санға бөліп жібереміз мынаны да жетіге бөлеміз мынаны да жетіге бөлеміз сонда мынау жеті мен мынау жеті мынау жеті мен мынау жеті -ме, -ме қысқарады былай қалады бізде үштің x дәрежесі тең болады бірге деген теңдеу қалды а, бұл теңдеуден үштің икс үш дәрежесі қай кезде бірге тең болады x-тің орнында 0 деген сан тұрса неге өйткені кез келген санның 0 дәрежесі иә бізде бірге тең сонда былай X дегеніміз тең болады нөлге дейміз немесе бүйтіп жазуға болады бір деген санды үштің нөл дәрежесі деп жазуға болады сосын үштерді тастаймыз да иx тең деген сияқты яғни yani, біз X ті таптық енді y ті табу үшін біз мына деген санды аламыз да дегенді мынау икстің орнына мынау икстің орнына мынау икстің орнына кез келген яғни икс пен игрек қатысқан теңдеудің кез келген біреуіне апарып қойсақ болады мысалы біз мына нөль дегенді алайық та мына жерге апарып қояйық мына жерге е бұл теңдеуге апарып қоятын болсақ мына жерге нольді қойсам ноль қосылған екі игрек ол екі игрекқа тең болады сонда ә, мына жерден так мына жерден жазайық екінің екі игрек дәрежесі болады тең мұнда нөлді апарып қоятын болсам үш қосылған иә үштің дәрежесінде нөл қосылған бір ол бізде бір үштің бір дәрежесі болады жай ғана минустан бір дейміз сонда бізде екінің екі yк дәрежесі тең болып тұр мына екеуі азайтатын болсақ екіге ал мына екінің дәрежесінде қандай сан бар десе біз айтамыз ол жерде бір деген сан бар енді екеуінің де негіздері екі деген сан екі деген санды тастап кетеміз сол кезде бізде екі игрек тең болады бір деген санға ал бұл жерден біз не істейміз теңдеудің екі жағында екі деген санға бөліп жібереміз екі деген санға бөлсек мынау екі мен екі қысқарады мына жақта игрек тең нөл бүтін оннан бес қалады немесе екіден бір деп те жаза беруге болады яғни yani, біздің жауабымыз сонда -тен, -тен, 0 нөлге тең игрегіміз нөл бүтін оннан беске тең екен